Ауылда ағын су жеткіліксіз. Бұл Шардара ауданына қарасты Достық ауылындағы дәл қазіргі жағдай. Дегенмен де шаруалар жылына 2 өнім алу бойынша егін егіп, нәтижесін еселеп көруде. Несібесін жерден тауып жүрген диқандар биылғы егістік көлемін 5400 гектарға жеткізіп, оның 4634 гектарын игерген. Дегенмен де ағын су мәселесі қашан шешілмек? Тұрғындардың өтініші орындала ма? Ауылдың жағдайымен танысып, қайтқан болатынбыз. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 1977 жылы қазығы қағылған Достық ауылында 500-дей отбасы бар, 43 жылдық тарихы бар елді мекеннің қазіргі жағдайы жақсара түскен. Дәлірек айтқанда кіші көшелерді асфальттау, жарықтандыру, ауыз су мәселелері өз шешімін тапқан. Алайда арық-атсыздар тазаланып, латоктар қойылғанымен ағын су әзірге жеткіліксіз. Тұрғындардың айтуынша, бұл мәселе біраздан бері жауапсыз қалып жатқан көрінеді. Ауылда су мәселесі енді онша болмай тұрды. Істеген кейбір жерлерінде аяқ жағына жетпейді. Бұлай қосса болады, бірақ жетпейді. Әзір қол қалып атыр ғой, мынау жаңа әкім келіп, құда қаласа бір жылдан асты ғой, істеп атыр. Жақсы жұмыстар, жұмысшыларымыз өзінің әйтеуір аурулықтарына қолдан келіп жәрдем беріп атыр, субсидия беріліп атыр үкіметтің несінен алып, қауындарымыздан көшерден атпырап кетіп атыр жаңағы батыс елдеріне, Россияға. Қазіргі таңда ауылда 369 шаруа қожалығы, 9 ауыл шаруашылық өндірістік кооперативі, 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестік, 1 өндірістік кооператив жұмыс атқаруда. Егіннің ебін тауып жүргендер жыл басында 400 гектар мақта, 650 гектар бақша дақылдарын, 30 гектар көкөніс сынды тағы да басқа өнімдер егіп, жылына 2-3 өнім алу бойынша жоспар жеті бірлік болса, бүгінде бірінші дақылдары өсірілуде. Сонымен қатар төрт түлікті кәсіп еткендер мал бордақылау алаңын ашып, етті бағыттағы аша тұяқтылардың санын арттырған. 15 адамның үстінде жұмыс істейді, 15-20 адам көлемінде. 105 гектар, 105 гектардың үстінде жеріміз бар. 60-70 гектар мақтамыз бар. Екі өнім алып отырық биыл. Мына жерге бір 4-5 гектар бидай егіп, оны орып алып, орнына маша егіп отырмыз. 30 гектардай қауынымыз бар. Бау-бақшамыз бар, мына жоңышқамыз бар. Сол диқаншылық болып отыр. Субсидияланған дәріні уақытында алып отырмыз. Судан ешқандай проблема жоқ. Субсидияланған селитраны алып жатырмыз. Бізде өгіздерді өзіміз осы қораға бағамыз. Қора 100 басқа арналған. Сіз жылда 50-60-ын бордақылап сатамыз, өкіметке береміз. Жайылымыз бар, былтыр 60 гектарда аудан әкімі Қайрат жолды бір 60 гектарда жайылымды жер берді, оған рахмет. Сол жерлерге жайып жатырмыз мал басын. Келешек одан да көбейтеміз малды. 2 жылда бір мәрте ангус деген порода алып келеміз Қостанай облысынан. Соны 2 жыл ұстап, 2 жылдан кейін қайтып ауыстырып отырамыз. Ангус деген породаға алмастырып жатырмыз малымызды, шаруашылықты. Сондай-ақ Шардара ауданына қарасты үлкен автомобиль жолын жаңарту бойынша қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Жалпы ұзындығы 42 километрді құрайтын жолдың бүгінде 500 метріне асфальт төселген. Жөндеу жұмыстарын қолға алған мердігер компания асфальт өңдейтін зауытын Достық елді мекеніне орналастырып, 15 адамды жұмыспен қамтыған. Келісім шарт бойынша алдағы уақытта зауыттың орнына логистикалық орталыққа айналдыру көзделген. Осы жолдың 42 километр ұзындығы, ортасында 6 көпір бар. Бір пролеттық төртеу, екі пролеттық екеу. Бұл жолдың именно қиындығы екі жағында су, сондықтан жол өте қиын жағдайда соғылатын. Сол осы проектте келгеннен кейін үлкен бияқта енді бұл ауданда таста, құмда, басқаларда өте қиын, алыс жерде тұрады. Сондықтан осы жаққа өзіміз шамалы шығынды азайту үшін завод соғып отырмыз, асфальт завод. Асфальттың құрауы 150 мың тонна асфальт керек. Басқа да материалдардың бәрі, инженерный материалдың бәрі де көп керек. Сондықтан осында шешімге шығып, мінекені дробилкіні қойып, ГПС тәкпеліп, оны дробить етіп, одан шебін шығарып, одан отсеп шығарып, құм шығарып, осыдан мынау асфальт заводын жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Бүгінгі уақытқа дейін өзі асфальт заводы істеп, кеше 3-4 күннен бері шамалы қанша деген производство қотталып, сонымен где-то 500 метрдей асфальтты бастап келе жатырмыз. 15 километр асфальтқа дайындап қойдық. Бер жағын әлде де әрі қарай ескі асфальтты алып, отметкаға келтіріп, ГПС соғып, онысында ШПГС, онысында тағы үш слой, үш қабат асфальт бар. Сол асфальттарды тізіміз істеп неғып жатырмыз. Жергілікті халықтан, босамаса алыста жүрген жергілікті халықтан 15 шақты адамдарды, водительдер бар, басқалар бар. Осы жергілікті халықтан жаңағы транспортты тасуға, материалды тасуға
Sonra sonunda tırlık istep, jirgülke zigitlerden, azamattardan jımışta alıp atırmış. Ауылды гүлдендіруде еселі еңбек етіп жүрген округ басшысы Рахымжан Әнуарбектің айтуынша, ағын су мәселесі бойынша облысқа хат жазылған, алдағы уақытта бұл мәселе өз шешімін табатынын алға тартты. Мұнымен қоса көктемгі абаттандыру жұмыстары бойынша бюджет есебінен 150 Раушангүл көшеттері, 1000 түп әртүрлі ағаш көшеттері отырғызылған. Ал Шоқан Уәлиханов көшесінің бойындағы 1,32 гектар жасыл желек аумағы күтіліп бапталуда. Негізгі ауылымыздағы өзекті мәселе бұл жаңағы ішкі су лақаптары. Енді ол бұрын сақпаз болса ауыл құрған кезде пайдалануға берілген сол тозығы жетіп, сол өзекті мәселелерінде осындай ауылымызда. Бұл жөнінен облыс әкімдігіне хат жазғанбыз, түрлі құжаттарын бәрін дайындап қойдық. Енді құдай қаласа алдағы уақытта оны қарастырып жатқан шығармыз. Алдағы уақытта жаңа қатты тұрмыстық қалыпта реттейтін полигонды ағымдағы жөндеу. Оның соңы жаңа соны жөндетуіміз керек, оны да жаңа бюджетке ұсындық. Жаңа әкімшілік ғимаратын, балалар ойын алаңы жасалды. Сол осы жоспарларды жоспарласуда. Алдағы уақытта ауыл шаруашылық дақылдарының өнім алу көлемін арттыру жоспарда, сонымен қатар қауыннан кептірілген қақ жасайтын цех ашу көзделген. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.